Саламатсыздар ма, қымбатты көрермендер? Біз сіздердің назарларыңызға уақыт кезет атты хабарымызды ұсынып отырмыз. Өмірде не болмайды дейсіз. Кездескен кейбір даулы мәселені шешу үшін алдымен біз сотқа жүгінеміз. Сот мәселенің ақ-қарасын анықтап береді. Соңғы кездерде бұл саламыздың да өркендеп өскенін, жаңа тың жүйелермен жұмыс істей бастағандығын өздеріңізбен біздер куә болып жүрміз. Әсіресе медиация заңының шыққалы бері көп істің оң шешім тауып жатқандығын көріп отырмыз. Бұл орайда облысымызда соңғы жылдары осы заңның іске асуына байланысты көптеген жетістіктерге жетіп жүрген сот орындары бар. Соның бірі Саран қаласы мен Октябрь ауданындағы нөмір 3 сот. Осы жетістіктің сыры неде? Бүгінгі әңгімеміз осы төңіректе өрбейтін болады. Сондықтан да арнайы қонақтарды шақырып отырмыз. Таныс болыңыздар. Болат Имашев, Саран қалалық сотының төрағасы, және Орал Омаров, Октябрь ауданындағы нөмір 3 соттың төрағасы. Қош келіпсіздер. Ал енді әңгімеміздің алқисасын жаңа әлгінде айтып өткендей, медиация заңы дегеніміз қалай пайдаланып жатыр? Жалпы осының өзі мақсат міндеті неде? Бөке, содан бастасақ әңгімені. Бұл енді 2011 жылы 28 қаңтарда елбасы осы заңға қол қойылды. Медиация туралы деген заң. Ол 6 айдан кейін өзінің күшіне енді, яғни 5 тамыз 2011 жылы осы медиация туралы заң өз күшіне енді. Содан бері енді қолданып жатқан негізгі мақсаты, не десек, бұл медиацияның мақсаты екі тараптың екеуіне дау шаралар кезінде қанағаттандыруға ұсыныстары келеді. Онан кейін дау шаралардың деңгейін төмендету, осы екі мақсатта. Медиацияның қағидаттарын алатын болсақ, біріншіден бұл еріктілік, екіншіден екі тараптың тең құқылығы, үшінші бұл тәуелсіздік мен бейтараптығы жаңа медиацияның, төртінші бұл медиация рәсіміне басқа қатысуға шарасы жоқ медиация қолданған кезінде. Құпиялық. Осы заңды қолдану енді біз 2013 жылдан бастап, негізі 2011 жылдан бастап болса да, жаңа бет алып келе жатыр. Біздің 2013 жылы 20 қарашада өткен 6 съезде елбасының баяндамасында да сот процесінің алдында осы медиация жұмысын қолдану керек деген. Сол шарада біраз жұмыстар жасалып жатыр. Ал енді Ореке, әңгімені өзіңіз сабақтасаңыз, кімдер медиация бола алады? Медиатор болатындар бұл бола алмайтын адамдардан тоқталсақ, бірінші олар мемлекеттік қызмет істейтін, қазіргі кезде тергеу органдарында тергеу амалдарымен жауапқа тартылып жатқан адамдар, бұрын сотталған және соттылығы сот арқылы алынбаған адамдар, осылар медиатор болып есептелінбейді. Медиаторлардың өзі екі түрге бөлінеді: кәсіби және кәсіби емес. Кәсіби медиаторлар, кәсіби емес медиаторларға айырмашылығы, олар өздері бір ұйым құрып, бір қауымдастық құрып жұмыс істей алады. Бұл медиация мынау кәсіпкерлікке жатпайды. Онда кәсіпкерлікке айналдыруға болмайды оны. Содан кейін бұл жерде заңмен белгіленген шеңберде ғана жұмыс істелінеді. Екі жақ дауласып берген кезде бітімгершілік, бұрынғы қазақ билерінің, бұрынғы біздің ата-бабаларымыздан қалған заңға сабақтастыру сияқты болып есептеуге болады. Екі жақты бітімге келтіріп, бір-бірін екі жағында риза қылып, солай шешім шығару. Сол арқылы мына қоғамда болып жатқан соттылықты азайту, сотталған адамдардың және осы азаматтық істер бойынша дауларды азайту. Осы мақсаты негізгі екеуінің. Ал жалпы мына азаматтық істерді қалай жүргізудесіздер? Азаматтық істер басталғаннан кейін істі қарап отырған судья екі жақты бітімге келтіруге шақырады. Татуласуға, бітімге келтіруге. Егер соған аналар екі жаңа дауласып жатқан екі адам соған келісім берсе, біз істі кейінге қалдырамыздағы сол медиаторды шақырып, өздері келісім шарт жасайды. Келісім шартта өздерінің мысалы бір адам екінші адамға қарыз деп есептейік мысалы. Ол 10 күннің ішінде төлейтін болып есептеледі, анау соған тосатын болып есептеледі. Сөйтіп доғыр келісім шарт жасап, екеуі сол шешімді сотқа қайтарады. Сол шешімді ала отырып, жаңа келісім шартты сот шешім шығарады, соныменен іс қысқартылады. Ал енді Бөкем, осы медиация қай тілде жүргізіледі өзі?
Медиация енді бұл мемлекеттік тілде жүргізіледі. Өзі қайсысын таңдайтын болса, мысалы медиаторлардың бірнешеуі бар. Өз таңдауы бойынша қазақ тілінде жүргізіледі, орыс тілінде жүргізіледі. Енді бұл мына бірінші бабында жаңағы заңның, медиация туралы заңында айтылған азаматтық, отбасылық, басқа да құқықтарға қатынасты істерді және де онша ауыр емес, орташа қылмыстар бойынша медиация заңын қолдануға болады деп. Медиация қолданбайды, егерде екі тараптан басқа үшінші бір тарап мүддесі қозғалатын болса, онда медиация заңы қолданбайды. Және де сот әрекеті қабілетсіз деген жандарға қолданылмайды. Үшіншіден, мемлекеттік орган болатын болса, тараптың біреуі қолданбайды. Және де сыбайлас жемқорлыққа қарсы қылмыстың мемлекеттік қызметші, мемлекетті басқару қылмыстарға қарсы бұл медиация заңы қолданбайды. Жалпы медиация тоқтатыла ма өзі? Тоқтатылады. Тоқтатылғанда екі жақ жаңағы шарт бойынша жасады ғой, жаңа шартты. Сол шартты орындамаса, жаңа келісім шарт жасап жатқанда бір жағы бас тартса, сонан кейін анау адамның қабілетті шектеулі екендігі білінсе, іс қарап жатқанда азаматтық іс бойынша әрбір келген адамды біз қарамаймыз онда, қандай ол жаңағы қабілеті бар ма, өзінің ісіне, сөйлеген сөзіне жауап берілетін адам ба, сол анықталса, сондай жағдайда тоқтатылып тұрады ол істер. Сонан кейін 30 тәулік ішінде қайтадан оны қарап істі әрі қарай жалғастыру керек болып есептелінеді. Осындай жағдай. Енді сіздер екеуіңіз де осы салада, сот саласында көп жылдардан бері еңбек етіп жатқан тәжірибелі, білікті мамансыздар. Жалпы осы заңның пайдалы тұстары неде деп ойлайсыз? Пайдалы тұстар енді халықтың қазір азаматтық істер өте көп қаралып жатыр. Кейде істерге дауласып келген істерді бірін-бірі түсінбеушілік болады. Сот басталған кезде жаңағыны анықтап түсіндіріп адамдарға істі тез бітіру. Мақсат сол ғой, істі тез бітіру. Сонан кейін адамдарды бітімгершілікке шақыру, бір-біріменен жаңағы татуластыру. Осы мәселе. Сонан кейін енді қазір сот саласында өте істер көп. Судьялардың жаңағы уақыт жетсе бермейді. Сол мәселені азайту үшін жасалған дүниелер ғой, осының барлығы. Бұл енді бұл өзі ақылы түрде жүргізілетін шаруа ма бұл? Енді бұл жаңа Орекең айтып кетті ғой, екі түрі кәсіби емес медиатор бар деп. Кәсіби медиаторлар ақылы түр сыйақы ретінде тегінде жүргізіледі. Ал енді мынау кәсіби емес медиаторлар бұл тегін жүргізіледі. Бұл кәсіби екеуінің талабы бойынша кәсіби емес медиаторлар 40 жастан асқан абыройлы, тәжірибелі, өмірлік тәжірибесі бар адамдар жалпы қоғамдық жиналыста сайланады. Әкімшілік, мысалы біздің өзімізді алып қарайтын болсақ, Ақтас кентінде сайланған кәсіби емес медиатор бар. Бізде Ильина Нина Ивановна деген. Ол кісі көп жыл оқу ағарту саласында қызмет жасаған, мектеп директор болған, қазір зейнеткер. Осы кісінің арқасында біз жиналыстар өткіздік, қатысады. Тәжірибесін насихаттадыңыздар. Енді қатысқан уақытта біз заң бойынша біз 2013 жылы 24 іс қылмыстық ісқа қарап, сол медиатордың көмегімен шешілді. Биылдың өзінде, осы 5-6 айдың өзінде 23 қаралды. Басында қылмыстық істерге айтып отырмын ғой, орташа санатта деген, яғни жазалау мерзімі 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру, сондай істер ғана қаралады. Оның көбінесе 175-ші баптың 1-ші бабы, яғни ұрлық. Қазіргі таңда ұялы телефонды ұрлау фактілері өте көп. Бірінен бірі ұрлайды, соның кейін қайтарылып беріледі. Біздің жаңа сот процесі басталған кезінде құқықтарын түсіндірген кезінде айтамыз. Қылмыстық кодекстің 67-ші бабы бар. Онда айтылған, егерде бірінші рет қылмыс жасаса, жаңағы сотталушы мен жәбірленуші екеуі, жәбірленушіге келтірген залалды төлесе, соның кейін екеуі бітімгершілік келетін болса, жаңа 67-ші бапты қолдануға болады. Соның ішінде медиация заң қолдануға болады деген. Соны біз түсіндіріп айтамыз. Соның кейін жаңағы сотталушы мен жәбірленуші екеуі келіседі, жаңағы кәсіби медиаторға барады. Ал енді жаңа кәсіби медиаторларға бұлар өздерінің сыйақыларын өздері келісім шарт бойынша төлейді.
Жалпы медиацияның қылмыстық істер саласындағы ерекшеліктеріне тоқталып өтсеңіздер. Енді ерекшелігі болса, біз ода қылмыстық істер бойынша үкім шығарылмайды. Жаңағы келісім шарт алып келгеннен кейін біз соны қараймыз да істі қысқартамыз. Енді азаматтық істерге қарағанда қазір Орекең айтар, қылмыстық істер тоқтатылмайды. Енді 1 айлық мерзімде қылмыстық істі қарап шығу керек. Азаматтық істер болса 2 айда қаралу керек. Қылмыстық істер тоқтатылмайды. Жаңағы келісім бойынша барып кәсіби емес медиаторға барады. Жаңа келісім шарт алып келгеннен кейін біз істі тоқтатып қысқартамыз. Ал енді Орекең не қосасыз? Менің қосайын дегенім, мынау азаматтық істер бойынша біздің ауданымызда 2000-нан аса азаматтық іс қаралған биылғы жылы. Соның 31-сіне бүгінгі күнге медиациямен тоқтаттық. Мен ойлаймын, ол үлкен жетістік деп негізі мақсатымыз. Енді мен халық білу үшін айтайын, мынау азаматтық істер жүргізуде бір ерекшелігі, бұл жерде адамның сотқа төлегенде мемлекеттік баж салығын төлейді ғой. Дұрыс айтасыз. Сол қайтарылып беріледі. Егер іс екеуі татуласып тоқтатылса, ол қайтарылып беріледі. Соныменен оны қазір бұл медиацияны кеңінен талқылау керек. Электронды арқылы, телевидение, мынау газет журналдар арқылы көп талқылау керек деп есептейміз. Өйткені ол халыққа өте керек нәрсе. Сонымен бірге өзіңізге белгілі, қазіргі кезде осы сот саласына қойылған талаптар да ерекше болып жатыр. Жаңа заманауи жабдықтармен қамтамасыз ету, жұмыс істеу процестеріне, электронды түрде сот мәселесіне шешу жүйелерін жүзеге асырылып жатыр. Осы туралы бір-екі ауыз сөз. Электронды, мысалы, сотқа келіп түскенде әрбір азаматтық немесе қылмыстық іс міндетті түрде мынау компьютер өзі бөліп береді судьяға. Бұрын төраға бөлетін, қазір компьютер бізге бағынбайды. Оны тексеріп қарап отыратын адамдар бір компьютерді бұрып, мына істі мына кісіге, мына істі мына кісіге деп айтуға біздің ешқандай құқымыз жоқ. Бөлінеді, сонан кейін осы бір жетістік кейін кезде. Енді қазіргі кезде мысалы адамдар үйінде отырып интернет арқылы талап арыз бере алады. Біз сол талап арызды қабылдаймыз, және интернетке қай күні қай жерде қаралатындығын, қандай судья қарайтындығын, қай бөлмеде қаралатынына дейін жазып береміз. Сонымен бірге жаңағы істі қабылдап алған кезде оған қабылдап алу қағазын береміз. Қай судья қабылдап алған жөнінде. Осы барлығы электронды қазір енді мынау жаңашылдық қой, барлығы жасалып жатқан. Осындай жетістіктеріміз бар. Осы арқылы біз көп даулар шешеміз деп есептейміз. Адамдар міндетті түрде соттың барып кезекке тұру, немесе үлкен алыс жерлерге бару міндет емес. Уақыт жоғалтпайды. Уақыт жоғалтпайды, қаржысы да жоғалтпайды, бәрі өзің жаңағы үйінде тұрып істеуге болады. Дұрыс. Беку, жалпы осы процесті жүргізгенде бейне бақылаулар пайдаланылады ма? Камералар түсіру. Бейне бақылаулар пайдаланылады, жазбашаға жазылып барлығы қолданылады. Енді тағы да бір толықтыра кетейін, Орекең айтқан несіне, медиаторлардың бір ерекшелігі, сот процесін біз жүргізген кезде жаңағы тараптарды екеуін бірдей шақырып, бір-бірімен біз жеке-жеке сөйлесе алмаймыз. Біз процесс кезінде ғана тыңдауымызға қатысып. Ал енді медиаторыңыз, ол жеке жаңағы біреуіне бару мүмкін, жеке сөйлесіп, екіншісіне барып сөйлесіп, ананың қандай қанағаттандырады екен оның талабын. Соны ананы тыңдап алады да, екіншісіне барып сол жағдайларда осының ерекшелігі сол. Біз сот процесі ондай болса, ол дау-дамай шығады. Сіз анаға көңіл бөліп кеттіңіз деп айтады. Кәсіби медиаторлардың ерекшеліктері сол. Жеке-жеке тараптарға барып. Бір ауыз сөз қорытынды. Бізде енді біздің сотта жаңағы медиация бөлмесі бар. Сонда екі келіскеннен кейін медиаторлар шақырып, сол жерге өздері келісіп жатады. Барлық жағдай жасалынған. Бір сөзбен айтқанда, сіздердің әңгімелеріңізден оқығанымдай, мәселені бірлесе отырып шешіп, екі жақтың келісімімен ымырашылық жасай отырып, мәселені шешуге болады, әрі сот процесінің қызмет уақытында азайтады дегенді. Рахмет, уақыт бөліп келгендеріңіз үшін, мына мазмұнды әңгімелеріңіз үшін. Қымбатты көрермендер, хабарымызды осы жерде түйіндейміз. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болайық.